Әлемде аса ірі оқиғалар болып жатыр. Солардың ішінде алдымен ауызға ілігетіні Дональд Трамптың президент орынтағына қайта келуі. ақш-та президент ауысуының соңы көптеген саяси және геосаяси өзгерістерге ұласатын сияқты. Ал мұның салдары экономикаларға, қаржы тұрақтылығына, болып жатқан түрлі соғыстарға әсер етпей тұрмайды. Оң әсері де, кері әсері де болуы мүмкін. Трамптың бастамалары кейде қарама қайшылыққа ұрынып жататында бар. Неге KZ ақпараттық сараптамалық порталы Дональд Трамптың президент болып қайта келуіне байланысты көлемді материал жариялады. Әлемді нелер күтіп тұрғанына, қандай өзгерістердің куәсі болуымыз мүмкін екеніне назар аударылған. Трамптың ілгергі кейінгі қадамдарында айырмашылық бар ма? Ойында не бар? Әрекеті қайда бастайды? Қадамы қайырлы ма? Қайырлы болса, мақсатына жете алатындай жағдай бар ма? Әлде мәселе өте күрделі ме? Осындай сұрақтар көп. Портал материалынан осыларға жауап аламыз. Кеш жарық ағайын, бұл неге ақша бағдарламасы? Материал авторының сараптап жазуынан Трамптың алдында аса үлкен қиын міндеттер тұрғанын аңғарамыз және мынадай мәліметтерге қанығамыз. Трамптың екінші мәрте президент болып сайлануы бүкіл әлемді ақш-қа телміртіп қойды. Оның бірінші президент кезеңінде 2017-2021 жылдар аралығында Американы қайтадан ұлы держава жасаймыз деген ұраны әлемдік саясатқа өзгеріс енгізуі мүмкін. Биыл Дональд Трамп көптен бері көздеген мақсатына жетіп, ақш-тың 47-ші президенті атанды. Оның екінші мерзімінен не күтуге болады? Трамп қандай саясат ұстанады? Украина мен Ресей соғысы не болады? Ол соғыстарды тоқтата ала ма, әлде жаңа шиеленістерді тудыра ма? Дәл осындай сұрақтар әлемдік қауымдастықтарды мазалап отыр. Бұл сұрақтарға жауап беру үшін Трамптың 2017-2021 жылдары президент болған кезеңіндегі жүргізген саясатын, көзқарасын, басқа елдермен орнатқан қарым-қатынасын зерттеу керек. Бір жағынан Трамп барынша бейбітшілік орнату әрекеттерін жасап, мәңгілік соғыстарды тоқтатуға уәде берсе, екінші жағынан оның осы ұранына байланысты қабылдаған кейбір шешімдері әлемді әрі-сәрі күйге түсірді. Мәселен, Дональд Трамптың бірінші президент кезеңінде жасаған әрекеттерін әлемдік қауымдастық бейбітшілік орнатуға бағытталған деп бағалады. Айталық, ақш Ауғанстаннан әскерін шығарды. Трамп сол кезде де мәңгілік соғыстарды тоқтату туралы бірнеше рет мәлімдеме жасап, бұл соғысты аяқтаудың өзінің сыртқы саяси басымдықтарының бірі ретінде қарастырған. Соның нәтижесінде ол 2020 жылы Талибанмен келісім жасасып, ақш әскерін Ауғанстаннан шығарды. Мұндағы мақсаты ұзақ жылдар бойы ақш-қа барлық жағынан салмақ салған соғысты тоқтату еді. Алайда бұл шешімнің салдары қарама қайшылыққа толы болды. Қадамы елдегі соғысты тоқтатуға бағытталғанымен, одан кейінгі тұрақсыздық пен гуманитарлық дағдарыс бұл жоспардың әлі толық піспегенін көрсетті. Трамп басшылығы Израиль мен бірнеше араб мемлекет арасында Абрахам келісімін жасауды қолдап, аймақтағы дипломатиялық қарым-қатынасты жақсартты. Бұл тарихи оқиға Трамптың маңызды жетістіктерінің бірі. Себебі, дәл осы дипломатиялық келісімдер таяу шығыстағы шиеленістерді бәсеңдетіп, жаңа экономикалық, саяси ынтымақтастыққа жол ашты. Бұдан соң Трамптың Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ынмен 3 рет кездесуі бүкіл әлемді таң қалдырғаны есте. Әрине, оның Солтүстік Корея басшысымен кездесулері бейбітшілікке ұмтылысын көрсетті. Бірақ бұл қадам екі ел арасындағы шиеленісті бәсеңдеткенімен Корея түбегінде ядролық қаруды жою мәселесі бойынша нақты нәтижелер әкелген жоқ.
Трамп саясатының мақсаты бейбітшілікке бағытталғаны анық, бірақ кейбір әрекеттері жаңа шиеленістердің басталуына түрткі болғанын айтуымыз керек. Айталық 2018 жылы Трамп Иранмен жасалған ядролық келісімді бұзып, Тегеранға қатаң санкциялар енгізді. Бұл әрекет таяу шығыстағы шиеленісті күшейтіп, Иранның ядролық бағдарламасын қайта бастауына себеп болды. Трамп бірінші мерзімінде Қытайға қарсы қатаң саясат жүргізді. Оның бұл әрекеті екі державаның арасындағы текетіресті күшейтіп, әлемдік экономиканы тұрақсыздандырды. Бұл тек экономикалық қана емес, саяси және әскери шиеленістерге де түрткі болды. Тағы бір мысал мынау. Трамп НАТОны бірнеше рет сынға алып, одақтастардан қаржылық міндеттемелерін орындауды талап етуі, оның халықаралық беделін түсіріп, тұрақсыздыққа тағы жол ашты. Бұл ақш пен оның еуропалық серіктестері арасындағы сенімділік деңгейіне кері әсер етіп, халықаралық қауіпсіздікке қатысты алаңдаушылық тудырды. Биылғы президенттік сайлау науқанында Трамп мәңгілік соғыстарды тоқтатуға тағы да уәде бергенін айттық. Алайда бұл уәделерді жүзеге асыру қаншалықты мүмкін? Біріншіден, егер Трамп өз саясатын ары қарай жалғастырса, бұл әлемнің кейбір аймақтарында тұрақтылықтың әлсіреуіне әкелуі мүмкін. Әсіресе Ауғанстан, Сирия және Ирак сияқты елдердегі жағдай бақылаудан шығып, жаңа қақтығыстардың ошағына айналуы ықтимал. Екіншіден, ақш-тың аймақтағы әскери ықпалын азайтуы Ресей, Қытай және Иран сияқты аймақтық державалардың күшеюіне мүмкіндік береді. Бұл әсіресе Орталық Азия, Таяу Шығыс және Тынық мұхиты аймағында жаңа шиеленістер тудыруы мүмкін. Үшіншіден, Трамптың сыртқы саясаты көбінесе импульсивті шешімдер мен бір жақты әрекеттерге негізделген. Себебі оның кейбір қадамдарының жоспарлы дипломатияға қатысы жоқ, көбінесе импровизацияға ұқсайды. Бұл оның болашақта бейбітшілік орнату әрекеттерінің нәтижесін төмендетуі мүмкін. Сондықтан Трамп бейбітшілік орнатуды қаласа, нақты стратегиялық жоспарлар ұсынуы тиіс. ақш Украинаға әскери және қаржылай қолдау көрсетіп отырған нөмірі бірінші мемлекет болғандықтан, Ақ үй иесінің ауысуы соғыстың динамикасына айтарлықтай өзгеріс енгізетіні сөзсіз. Яғни Украинаға көмектің көлемі қазіргі деңгейден әлдеқайда төмен болады. Мұны Трамп ашық айтып жүр. Бұл Украина үшін қиындықтар туғызып, оны Мәскеумен келіссөздер жүргізуге мәжбүрлеуі ықтимал. Трамптың дипломатиялық әдісі көбінесе жеке келіссөздерге негізделген. Енді ол Ресей мен Украина арасындағы соғысты тоқтату үшін Мәскеумен тікелей келіссөздер жүргізуге ұмтылады. Ресей Трамптың жеңісін өзінің геосаяси мүдделері үшін қолайлы деп есептейді. Бұл Кремльге қосымша әскери және дипломатиялық бастамалар жасауға мүмкіндік бермек. Трамп Украина мәселесін Еуропаның мойнына жүктеуі мүмкін. Бұл Еуропа елдері үшін үлкен экономикалық және әскери жауапкершілік болмақ. Алайда Еуропа елдердің мұндай ауыртпалықты көтеруге дайындығы күмән туғызады. Трамптың бейбітшілік орнату әрекеттері белгілі бір деңгейде іске асатынына күмән жоқ. Бірақ таяқтың екі ұшы болатыны сияқты, оның саясаты әлемдік деңгейдегі басқа да шиеленістерге соқтыруы мүмкін екенін ұмытпаған жөн. Бұл енді алдағы уақыттың еншісіндегі мәселе. Арнайы сіздер үшін неге ақша бағдарламасы? Құрметті көрермен, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.